Джуниор Евровижнға Қазақстан атынан алғаш қатысқан Данэля Тулешова болатын. Жас өнерпаз былтыр бұл сайыста өзіне сен әнімен 6-шы орын иеленген еді. Еске салсақ, Данэля украиналық «Голос дети» байқауының әділ қазыларын өнермен тамсандырып, жеңімпазы танды. Талантты әнші шетелдік тыңдарманның көңілінен шыққан соң, елде де танымалдылығы артқанды. Тулешова Ресей, Украина ғана емес, Ақышта да өзінің бағын сынап көрді. 13 жастағы өнерпаз әлемнің түкпір-түкпірінен келетін таланттылармен бірге The World's Best шоуына шақырту алғанды. The World's Best маған үлкен тәжірибе сыйлады. Мен көптеген мықты адамдармен жұмыс істедім. Мысалы, Пинктің продюсері маған біраз үйретіп, америкалық аудитория нені жақсы көретінін айтып берді. Данэля сынды Ақышты бағындырған Софи Манасянда қазақ елінің атын әлемге танытып жүрген жас өнерпаздардың бірі. Кішкентайынан хореографиямен айналысатын бүлдіршін Americans Got Talent шоуына шақырту алып, әйгілі Барби компаниясының бет-бейнесі атанған. Ғаламторда ауқымды аудиториясы бар Софи бүгінде халықаралық би сайыстарын жібермеуге тырысады. Мені қолдағандарыңызға алғысым шексіз. Бұл маған шабыт сыйлайды. Қазақстан, мен сені жақсы көремін. Бір күні кешке менің почтама Николодиннің өзі хат жазды. Инстаграм жұлдызы Аминокада Kids Choice Awards-тан ұсыныс алған болатын. Вайнер Ханшайым YouTube-та оқырманы көп блогер аталым бойынша үміткер еді. Алайда Аминка Витаминкаға жүлделі орын бұйырмады. Қазіргі таңда Ресейге қоныс аударған балақай шығармашылығын шыңдау үшін барын салуда.